Және бізде қымбат көрермен шымылдық жабылады. Шымылдық жабылды. Жаб жаңа үміткер Амырзаны таңдады. Таңдады. Амырза. Айбат мен дейді. Ақтөре мен дейді. Айбат мен дейді. Сенімді түрде. Міне? Айбат немесе Ақтөре. Ақтөре немесе Айбат. Айбат. Емес Ақтөре. Енді 40-қа жақындаған сайын қылықтың да саны көбейеді деген осы. Кунг-фу, ай, кунг-фу панда деп, кунг-фу деп айтады бұны Жанахан. Қазір кунг-фу үйреніп жүрмін андай. Мен айналысып жүрсіз бе? Андай, ауаны ұстап бір жіберіп болады бір. Искусство дей ма, бір ошым. Бір жерден көріп соны істеп адырға төр барынша. Айбат мырза, алданып қалдыңыз ба, кешірім сұрайын. Айбат, кешірім сұрайын, алдың дорақ бөткеніне не көп қыз көп қой келеді осы. Енді Айбаттан үлкенсіз ғой, Айбат күте тұрады. Жоқ, кішімін де анаған. Немене мен үлкейте бересіз анаған? Үлкен сияқтысыз сіз. Е, бір. Анаған, мені қартайтуға асықпаңыз. Сіз өзіңізді ойлаңыз. Сізде келесіз ғой артымнан. Артыма қарасам қамайсыз сізді. Тура мен келе жатырмын ба? Жоқ, енді мен әлі 30-ға дейін жүремін. Сіз 30-дасыз. Қызға көп жүруге болмайды негізі. Болды, болды. Мен, Жанахан, 28-де мен... 28-де? Сентябрьде толамын. Ол не деген 3 жылға созылған 28? Сол ғой, сол. Сіз жобаға келгенде 28 едіңіз ғой? 27 болып келдім, Жанахан. 27 жарым. 26 жарым. Сонда қалай, сіз жобада 3 жыл жүрсіз, сіз? О, Жанахан, паспортты көргірі өткенде мен, заграм паспортында өзім сондай болып тұр, 28, 95 деп тұр да, ана паспортында 94 деп тұр, өзім түсінбей адам. 95 дейтін, ұялмай. Үміткер күтейші, Жанахан, не қалам, менің жасым сендерге әңгі проблема ма, Жанахан, мен өзім ғой қартайып атқан, өзім, әдөр жүзге келікші, әдөр сол, Жанахан, мен арманым сол, немере көріп, шөбере көріп. Жоқ, енді 30 жас, орда бұзар жас. Кеген жоқпын ба, Жанахан? Жоқ, тойлаймыз деген мақсат қой. 30 жас болса, әбізетін. Лаң асыр той болады. 30 жас тойлау керек, әдөр. Биыл. Келесі жылы ғой. Үміткерді шақырайық, Ақтөренің су жаңа, ерекше үміткері студияда келіңіз. Әдемі қыз келді. Не эмоция болды, Жанахан, сізде? Күшті болды. Қош келдіңіз. Танысайық. Атым Венера. Венера? Венера. Венера, привет, қош келдің деп. Сәлем. Жасыңыз Венера? 27-де. 27-де, күшті. Керемет. Араларыңыз бірақ жас екен. Аға, бірақ жас. 30-ға 3 жылдан кейін толасыз, Алла қаласа. Мен 2 жылдан кейін. Жанахан, қош келдің. Венера өте керемет қыз сияқты. Қатысушылар күліп қарсы алды. Қуаныштымын. Бақытты болайық сияқты. Бақытты болайық, бәріміз бақытты болайық. Венера, қай қаладансыз, өзіңіз жайлы айтып кетсеңіз, руыңыз? Аха. Руым Адай. Адайдың қызы. Бірақ Астанаданмын. Астанадан келіп тұрсыңыз? Тілі кішкене орысша сияқты. По-русски говори, если тебе сложно, по-русски говори. Я он да орысша дейді. Басын изеп отыр. Орысша сұрақ қойсаң. Да, хорошо. Что там, айта бер. Родители знают, что ты ко мне приехал? Я приехала дегеніңіз ауыр шығар енді. А приехала. Пришла знакомиться деп айтсаңыз. А пришла знакомиться, знает, да, мама, папа. Да. Не болды. Дұрыс қой енді. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Өте дұрыс. Басын изеді. Изеді ме сен сөйлесіңші немене сен кеп басын изеген мен қаяқтан көремін Жанахан мұны ортамызда шымылдық тұр ғой иә біледі
Знает, да, короче? Білет, білет. Это... Мен жақсы қазақша сөйлеймін. А, сөйлейсің бе? Сөйлей берсің қазақша. Нема, соң қарағатынасты айтып жібересің ғой, это мне важно. Я всегда хочу первым. И последним. Это мой на жизнь цель, короче. Ара қатынасым бір жыл бұрын біткен. Бір жыл бұрын біткен ара қатынасым. Бір жыл бұрын. А чем окончилось? Окончание металлоэтилена. Чем закончилось? А чем закончилось, короче? Концовка, что была? Концовка. Мінезіміз келіспей қалды. Мінезің түзеп жүрсеңші деп. Ей, жігіт адамға көну керек ол. Жігіт адам егер ұнатып тұрса, жарайды енді ол ара қатынас. Бірақ негізінде келбетіне қараса. Жас көріне ма? Мінезді қыз сияқты. А, мінезі. С характером, да ты? Иә. Я тоже характером. Иногда у меня тоже. Жана ханым, что там не өкпет өзі мынақты? Мына қыз что-то көп сөйлемей ма или қалай? Жоқ, қайсы отырып ішкенге? Маған сұрақтарыңыз бар ма? Мені қобалжып тұрмын. Сколько время ты меня видели там, искали, как это? Наблюдала. А, наблюдала. Как, сколько? Жарты жылдай. О, жарты жылдай. Бақыладым. Жарты жылда не болмады? Жарты жылда не болмады? Не ма? Келуге себепші кім болды? Или өзіңіз, ата-анаңыз, или достарыңыз, подругаларыңыз? Құрбыларым. Құрбыларыңыз айтты ма? Со құрбылар құртады ғой со. Құрбылар деген бар. Құрбылар мінесіне ол негізі көп қарай бермеу керек деген ханым. Қыздардың арасында құрбы бар дегенге мен сенбеймін негізі, шын айтайын. Жоқ, мен құрбыларым жақсы. Жақсы ма? А жұмыс қалай? Жұмыс жа? Иә, иә, иә. Жеке кәсібім бар, магазин, дүкен өзім. О, сауда десең. Ой, ақтөреге ондай ұнайды. Көлігіңіз бар ма? Венера. О, көлік бар. Бар мен деді ана. Шүкір деген ахан. Үйіңіз бар ма Алматыда? Алматыда жоқ. Астанада бар ма? Иә. Астанада пәтер. Жоқ, Астана ұнамайды маған, суық деген ахан. Сатайық деп қойсаңшы. Жоқ, сатып қаладан екі үй алып, біреуін квартираға беріп, біреуінде тұра берейік деп ше. Жоқ, ондай. Ондай емес. Көшіп келу ойымда бар. А, Астанадан Алматыға көшіп келу жоспарда бар екен. Иә, сол Алматыға келуге себепші мен болайын саған. Алматы өте керемет қала. Алматы егер сені жақсы көрсе қаласың, егер жақсы көрмесе қайтасың ғой, короче, Алматыдан. Не? Жарайды, айтқаныңыз болсын. Не, бар қылады, не жоқ қылады Алматы. Айтқаныңыз болсын дейді. Не, дейді. Сонымен қатысушылар өздеріңіз қой жүріңіз. Жарайды, Ізбасар мырза. Иә, дұрыс. Кеше Диана ханым сіз эфир бітетін кезде айтып қалдыңыз, ертең өте бір ерекше үміткер келеді деген. Негізі бұл кісіні меңземеп едік, бірақ бұл кісі де ерекше үміткер бола салды. Сондай болып тұр ғой. Иә, бұл ол қызға келетін бүгін ерекше бір жігіт бар. Иә, дұрыс. Венера дедіңіз ғой есіміңіз, иә? Өте, иә, өте қуаныштымыз. Енді мынандай да өмірде қараңыз, Диана ханым, мысалы қаланың қызы. Біз енді таза ауылдың жігітіміз ғой, мысалы құмда жүрген, мойынқұмда жүрген. Енді сен Венера қара, ақтөрен қандай бір қылықтарын ұнатып келдің? Ертең мысалы сен құдай қалап келін болып, мен ойлаймын бірден ақтөре 100% кәдімгі ұнатады, өйткені ақтөрен ұнатасың негізіне, как мүсін ретінде былай ұнатасың, иә. Ей, қарама болмайды. Ал енді Венера, мен ойлаймын да ертең сізді, ертең мысалы мойынқұм бізде ауыл тоже, енді бір сол жаққа енді бір келін болуға өзіңіздің қаладағы өміріңізді кәдімгі қиясыз ба? Ауылға. Ауылға. Мысалы енді мал шаруашылық деген бар бізде, мысалы сиыр, қой деген. Ой, ақтөренің артына мотоциклға отырып аласың, ұшасың дейді ғой. Ачы мен баби боласыздар. Ачы мен баби. Дайынсыз ғой? Дайынсыз ба? Иә, өте қатты дайынмын. Енді бұл сұрақ неге десеңіз, кішкене сыртқы келбеті бәрі қаланың сондай бір осындай қыздар болады ғой, сондай. Бізде жарнама. Намадан оралдық. Бізде жаңа үміткер Венера Астана қаласынан. Таңдауы Ақтөреге түсті. Ақтөре барсыз ба? Да, да, я здесь. Болды, таныстықты жалғастырамыз. Сұрақтар бізде ауылға тұруға баруға дайын. Можна спросить, Венера, ты не была, да, замужем? Жоқ, болмадым. А, болды.
Қош келдіңіз, Венера, негіз астанадан екен. Очень рада видеть своих дегенде ғой. Жаңа сұрап жатыр ғой енді. Ақтөре ауылға барады, ауылда тұрады, сіз дайынсыз ба дегенде. От Ақтөре сияқты жігіттер ауылда тұрмайды. Олар әбден Алматы қаласына үйреніп қалғанда, осындай еркін өмірге, үлкен қалаға, бәрі де осы тіршілік қалада ғой Ақтөре. Давайте признаем уже это. Жоқ, сен. И дәл сен, и вот Шерханды тоже айта аламын. Вот тоже бармайсыз, дәрсіздер ауылға. Айта кетейінші, мен ауылда тұрамын деп айттым. Сен осыған дейін ізбасар ағаң айтып отыр. Жоқ, қарындас, сіздер естеріңізге сала кетейін, мен ауылда 3-4 айға тұрамын, одан кейін жұмка өзі ақ қуып жібереді айтқан, бар қалаға депші. Ол одан мен просто ата-енесімен барып өзін істейді. И сосын ауылда бізде құм, пұм, мынандай неме, жаңағындай мотоцикл, әп-әдем алмасы бар, мына жағына барсаң огородың бар, арбуз, қауын бәрі бар бізде ауылда. Оны ізбасарға айтсаңшы. Жоқ, бұлар енді сет ұстап тұр. Ертең беташарға келген кезде көресіңдер, сторис салып, ауыл күшті екен, қораның артында бар деп жатқан. Айдананы ит тістеп алса ғой деймін да. Мен Ақтөренің қора жағында жүрміз. Ай деп ше. Құйрығынан тістеп. Сөйтсе Данияр келіп мен итіңді өлтіремін деп ше. Данияр айтады. Аға, Даниярға итіңді өлтіремін деген бүйтетін сияқтысың. Данияр, бауырым, сені сыйлаймын, бірақ итім үшін итімді өлтірмеймін сені деп ше. А так зема. Жоқ, былай да, аға, қазір көбісі қыздар осы ауыл десе неғып қашады деймін да. Ол шыны керек, ол ауылда ешкім тұрайын деп жатқан жоқ. Бірақ біз ауылдан шыққан жігіттер болғаннан кейін, когда уже үйге барғаннан кейін, бәрі ол өзің үйің тіршілігің болады бәрі. Мысалы, қонақ болып келсең де бәрі енді жұмыс істейсің. Сіз көндіретін қызды ауылға көндіріп қойдыңыз ғой. Басқа қыздарға тиіспей қойыңыз. Өз таңдауын жасайды. Ізбасар, бауырым, сен әншісің ғой енді, брат, мен саған бір өтінішім бар енді. Ақыры ауылдың жағдайы болып жатыр ғой. Ана ауылдан көшкен ауылдан адам. Көшкен адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді деген өлеңді айта аласың ба? Сөзін неяқтан шығарып алып айтсыншы, мен сол өлеңді айтсын, мен ауылға ауыл жаққа бір барып қайтайыншы, чотам не болып жатыр екен, бұзауым жоғалып қалыпты анағам, табылды ма табылмады ма соны көрейін. Иә, айта салсақ болады ма? Диана ханым, негізі енді жаңада енді ауыл мәселесі болып жатыр. Ауыл әрине жаман емес қой, енді ауылда енді жақсы болса қалада жақсы болады дегендей ғой. Просто жаңа ел ағасы кішкене дұрыс жеткізбеген сияқты да, прикол ретінде айтты жаңағы мотоцикл деген сияқты. Егер де ондай сөз айтпаған кезде мүмкін ондай да пікір болмайтын ба еді. Венера, қош келдіңіз, қадамыңызға гүл бітсін. Жаңа енді жеке кәсіп дедіңіз, иә? Жалпы ол қандай бағытта сіздің кәсібіңіз? Кондитерский. Керемет, керемет. Енді сіз оны жалпы былай кондитерскийді қандай? Кондитерский киіммен кондитерлік. Күшті, күшті, күшті. Молодец. Сөзі дайын. Қасыңа барып тұршы досым. Ауылым әні. Янағам, қасына барсам. Ауылды сағынған барша жандарға арнаймыз. Болмайды, болмайды. Осы әннен кейін Ақтөренің бұзауы табылып кетсін. Ойқымаса ойым. Былай кетеді, қара. Жетеген ерім жалғанның, қалаға жедел жетіп біз, артыңнан еріп арманның, ауылдан шығып кетіп біз. Арайын төгіп аспанның, араласам да жер шарды, атозған ауылдастарым, сағынып жүрмін сендерді. Қонатын көлдің бетіне түнгі аспанымды сағындым, түнейдің соның ішінде құрдастарымды сағындым. Жусаны жопар аулым, мен көшемнің шаңын сағындым, ағайын туыс бауыр мен шешемнің шайын сағындым. Ауылдағыларға ассалаумағалейкум. А так ауылды ұмытпаймыз ешқашан, Диана ханым. Ұмытпаймыз, ұмытпаймыз. Бізді көріп отқанның көбісі ауылдағылар көріп отыр. Қазір мал шығарып сап, әбет ішіп ап, кешкейін мал келгенше бізді көреді. Күшті, Диана ханым, ауыл. Күшті. Бізде сұрақ Шерханда. Енді жаңа ізбасар ағамыздың пікіріне кішкене бүйтіп мән беріп қарасам, кейін ауылда тұрмайтын сияқты ғой. Ізбасар, сіз де уже айнып қалдыңыз ба? Жоқ, енді мен былай түсіндірейін дедім. Енді біз ауылда тұрмаймыз, бірақ бізден ауыл көшпейді де бәр, Диана ханым, бәр барып тұрамыз. Менің ауылым менімен бірге деңізші. Менің ауылым менімен бірге. Одан ауыл андай жабай емеспіз ғой, Диана ханым. Қазір ауылда біздің үйлер қазір евроремонт бәрі. Ішінде қазір қалада квартираның ішінде қандай удобство бар?
бәрінің үйінде сондай бар қазір. Яна хан, мал бар үйдің бәрі қазір үйін мықтап алған. Ана бір фундамент төмен, ана баяғы смаламен бояп қолысып, нәкпен деген ондай нәрсе жоқ қазір бізде ауылда. Ыстық су үйде. Просто су бәрі үйде қазір. Біз басардың айтқысы келгені, дұрыс шана түсінсеңіздер, я біз қаладамыз ба, қалаға үйреніп қалдық, бірақ ауылға барып тұрамыз. Соны әйеліміздің басында болу керек. Ауылға барып, бір жағдай болып қалса, ауылға бара саламыз дегенде бізде екінші вариант ауыл болады да, өйткені Яна хан, мен Құдай сақтасын, бұл жақта не болмай жатыр енді. Ертең не болатынын білмеймін. Сол үшін ауылды ұмытпаймыз. Ал ауылды ұмытсаң, ол бәле болады негізі. Хамо, ауылда барып тұрам ауылға дейтіндердің қатарында сіз де бар едіңіз. Иә, иә. Мен үшін ауыл бірінші вариант, екінші вариант ол қала болуы мүмкін. Және де Азбасар аға айтты, жаңағыдай ешкім ауылда тұрайын деп жатқан жоқ деп. Егер де барлығымыз ауылдан кете беретін болсақ, ауылда кім қалады деген сұрақ қой жалпы. Мен деген әншің болсын, басқа актерің болсын, жазушыларың болсын ауылдан шыққан. Сондықтан ауылым алтын бесігім, мен ауылда тұрамын бұйыртса. Енді болашақта білмеймін, мен үлкен ағам үйде қалатын болсам, маман өзі егер маған бөлек шық деп айтса, мен бөлек шығып кетемін. Қазірше үлкен ағам үйде. Ал сол айтқым келіп тұр. Жоқ, Яна ханым, Хамоға айтадым. Хамо, сен қалада тұрасың ғой, ол анық үйтіп. Жоқ, жоқ. Очко жинамай қой, бауырым, ауылда бәріміз кете берсек. Сен кетсең, ауылыңда адам азайып қалады демеймін. Артта, артта ұрпақ келе жатыр ғой, артта жастар келе жатыр. Сол жастар, мысалы, менің жылымда, жылымды айтпай қойын енді. Мен класстастарым арасында мысалы 93-тер мен 92-лер. 93-тер мен 92-лердің арасында мысалы ауылда қалған бір 7-8 бала бар. 7-8 бала қалада жүр. Болды. Балансты ұстап тұрсыздар ма? Балансты тағы бір сұрақ қоя кетейінші. Жаңа мен қазір айта салайыншы. Просто біз қазір осы жігіттер бар ғой, ауылда тұрмын, кетемін деп жатқандар. Сендер просто қазір бойдақтылық өмірде андай қалада жүріп үйреніп алдыңдар да, үйленгеннен кейін ауылға барасыңдар жандарым әшейін. Просто сендер қазір бойдақшылықтан өтіп алдыңдар ары қарай, үйленгеннен кейін барасыңдар. Сен андай қылып айтып тұрсың, типа үйленіп аласыңдар, проблема көбейеді, сонымен қайтасыңдар ауылға. Жоқ, бауырым. Жоқ, үйленген кезде. Жаңа ханым сұрақ қояйыншы. Пожалуйста. Бір ауыл туралы болып отыр ғой. Ана ер азаматтар сөйлесін жақсы. Рахмет жан, түсіндігім бар. Екен. Негізі бұрын мен өзім басымда өткен кезде ауылда біз кішкентай кезде мектеп кезде жүргенде біз көп болып жүретінбіз шынымен де. Қазір ауылға бар ешкім жоқ қой, например жастар да жоқ уже. Қазір көресің тып тыныш, көшенің бәрі пустой, бәрі қалада. Бәрі қалада. Сен ауылыңда ешкім жоқ шығар, бірақ мен ауылымда майда шүйдің бәрі ойнап. Қой өзің де айтасың ғой. Қазір кезінде біздің кезде қандай еді? Қазір жастардың бәрі қалада деп өзің де айтасың. Былай айтайыншы бауырым, мен сендерге айтайын, ауылға барып тұрыңдар дұрыс. Бірақ мен қаладан өзімнің орнымды таптым, жұмысымды таптым. Шүкір, Аллаға шүкір, жерімізде де жайлап үйді де қарастырдық деген сияқты қой, ода тұрған ештеңе жоқ. Сен де ауылға бар. Хамо, сен ауылға бар. Венера не болды деген сияқты сұрақ қой бізде. Венера, короче, здесь ауылбайский разговор будет үшін. Яна хан болам? Араласпай қой пока. Мен сұрақ қойсаңшы, Яна ханым, былай да енді жігіттерге сұрақ қоя кетейінші, енді ауылға барамыз, барамыз дейді ғой, енді көп қыздар көнбейді дейді, иә, ой, ауыл жақсы, ауыл жақсы. Мен ойлаймын да, егер де ауылда тұрғың келсе, неге сол ауылдың бір қызын ала салып, сол жерде тұра бермеске? Не үшін сіздер онда қалаға келіп, қаланың қызын зачем-то жүріп менің ауылыма сиыр сауасың, шекқарын тазалайсың деп ненің қажеті бар деп? Ауылымыздан бір рет болсын шықты ма маған қаланың қызы керек деген? Сонда Алматы облысында, жалпы Алматы қаласында ауылдан келген қыздар жоқ па? Жоқ, бар ғой, бірақ олардың барлығы қазір қай жерде? Олар Алматыда арман қуып келеді, осы жерде даму үшін келеді. Әрбір адам оқуға, өзін дамытуға қалаға шығуы мүмкін. А бірақтан сол алған білімін ауылға апарып, дипломмен ауылға деген бағдарламалармен неге сөйтіп жұмыс істемеске? Жоқ, Хамо, сен не істеп жүрсің? Сен уже университетті қашан бітірдің? Неге ауылға барып еңбек етпейсің деген? Неге өз еңбегіңді сіңірмейсің? Мен істейтін нәрсемді істедім. Қазірше менің бірінші мақсатым өз жарымды тауып, үйленіп алып, сол келінді ауылға апару. Айдана, сіз жаңа сұрақ қойдыңыз. Неге ер азаматтар ауылдан, жалпы қаладан таңдайды деген сияқты? Бәрібір адамдар өзімен бірге ғана бір тұратын сожительді іздемейді ғой, ол өзінің өмірлік жары. Ал адамды сен сүйіп қалған кезде ол ауылдан бола ма, түп тамыры қаладан бола ма, оған сен қарай алмайсың. Ал міндетті түрде егер бәрібір де болашақта ақ төре болсын, ізбасар болсын, Хамо, Шерхан, қалада тұрмайсыздар, мүмкін тұрасыздар, бірақ ауылға егер сіздерді сүйсе, сіздер сүйсеңіздер, уақытша да тұруға, былай да тұруға ол көнеді егер махаббат болса. Оның еш әбестігі жоқ, бірақ бәрібір де қазір жастардың барлығы қалаға асығады. Өйткені қалада мүмкіндіктер көп. Өздерін көрсетуге, жұмыстарын жетілдіруге, мақсаттарына жетуге, білім алуға, барлық енді университеттердің барлығы бізде қалада ғой көбінесе. Ауылда университет жоқ білім алатын. Сол үшін де бұл жерде неге ауылдан қаштыңдар деп адамдарды да жазғыруға болмайды. Өйткені адамдар өсу үшін, жетілу үшін және мүмкін болашақта ауылға да өзінің бір септігін тигізу үшін осындай мүмкіндіктерге, құрбандықтарға барады. Яна хан, бола ма? Өте өте дұрыс айтып жатсыз. Қазір ешкімге бір зорлап насихаттай алмайсың, сен ауылда тұр, сен қала, әркім өз выборы.
Бірақ мен ойымда былайынан енді қала, ауыл қаласыз өмір сүре алады. А қала ауылсыз сәзіл мүшкіл болып қалатын сияқты да мен ойым. Өзім жеке ойым, ауыл болмаса біздің өзіміздің негізі осы қазақылығымыз ұстап отқан со ауылдар ғой. Және өркениеттің өзі, иә? Цивилизация дейміз. Өркениет қалай құрылды? Бірден тарихқа көз жүгіртсек, бірден о, әп-әдемі қала пайда болмады ғой. Ол бірінші ауылды мекендерден, аймақтардан дамуы келе, өсе келе, одан кейін адамның санасы, ой өрісі байы келе, осындай қазір зәулім сарайларға, дамыған технологияларға қол жеткізіп жатырмыз. Бірақ біздің әңгімеміз Венераға мүлдем қызық емес. Максималды түрде. Венераға сұрақ қоя салайыншы. Қош келдіңіз. Өте керемет, өте әдемі қызсыз, көрінді. Брат, комплимент айтпай қой, айтамыз. Не біне бір комплименттерің деген бар. Айтпауға болмайды. Комплименттерің бар, тегін екен сендердікі бар, кішкене бір. Енді әдемі. Фильтрап айтып, қызғанбасай. Өте көрінді, өзің қошынды қыз екеніңіз көрініп тұр да. Осы сізге сұрақта салонға, неге, шашқа сізге айына расход қанша кетеді? Бір айда уходқа. Шамамен 100 мыңдай. 100 мыңдай. Нормально екен. Негізі мен Диана хан ойлаған ғой 350 дейші деп айтама депші. Жоқ, мен ойламаймын. Бірақ негізі өзін күтіп қалған қыз екен көрініп. Жоқ, күтіп қалғанда өзінің табиғатына сұлу шығар деген сол күтіп қалған, күтіп қалған әдемі. Енді сұлулықты да кішкене былай бір нәрлендіріп тұру керек қой, күту керек, иә? Ол сол қалады. Я, мына жерде мен айтып жасайын, Шерхан өтініш. Енді қазір Ақтөре күліп жатыр, әзілдеп жатыр, көріп жатырмыз ғой. Ақтөре, сіз жаңа Нұрсұлтанға да айтып жатырсыз да, ешқандай комплимент айтпай-ақ қой деп, жаңадай өтірік бір қызғанотқан сияқты қып көрсетесіз да негізі өзіңізді. Ал іштесіңізге бәрібір да, ол енді келіп жатқан адам ғой деген сияқты. Бірақ мен қарап отырмын, екеуі бір жараспайтын секілді. Екеуі екі бөлек әлемнің адамдары болып көрініп тұр ма? Мен қанша қай план, мынау мутант сияқты деп қойсай мені. Анау жерде, анау планетада деп қойсай. Жердің өзі де кішкене бір ғаламшар ғой. Аха, Диана ханым. Жоқ, енді моля ол саған ұқсайтын ұқсайтын емес. Біз ғой танысатын, сен ол жағын, сені ешкім сұраған да жоқ, әлі ашылған да жоқ. Может, жоқ, Ақтөре мынандай ғой, қараңызшы. Кеше менің түрімді де сізге ешкім сұраған жоқ. Сол жақта айттыңыз ғой. Сол жақта менің де. Диана ханым, мен оған ренжіген жоқпын, бірақ шынын ашуыма дейді. Өзімнің пікірім ғой енді, осы жерде отырғаннан кейін пікірімізді айтқымыз келеді, айтып отырмыз дейді. Қабылдадым пікіріңді, Мөлдіржан. Мен саған айтайыншы, может, маған ұнамай қалатын шығар қыз. Или болмаса мен не? Жүрегім сендерге кеңбет, мен жүрек біреу ақ. Может, көзіме ұнап, жүрегіме ұнамай қалуы мүмкін, Диана ханым, дұрыс па? А көзбен жүректі қалай сөйлестіресіз? Көз кішкене бүйтіп алданады да, одан жүрек түнде сөйлеседі ғой, короче, қойсай бауырым. Жоқ, Ақтөре сізге ол 100% ұнайтыны көрініп тұр, бірақ сізге қыз ұнамай қалатын сияқты. Қызға ұнамай қалатын сияқты. Басқаша елестетіп келді, шымылдық ашылды, басқа адам. Көп сөз болғанша шымылдықты ашып, Венерамен көзіңіз де жүрегіңіз де кездессін. Давай, встречай меня, Венера. Ал кеттік. I love you, baby. Жанымды тербеші, I do, baby. Қасымнан кетпеші, I love you, baby. Сөзіме тек сенші, I love you, baby. Бағымсың берілген, I need you, baby. Болшы тек менімен, I love you, baby. Let me love you, baby. Жайғасыңыздар. Я, қымбатты көрермен, бұл біздің әріптесіміз, бірнеше жылдан бері дәл осы жобада, дәл осы арнада қызмет атқарып жүрген біздің хейр-стилист Баян Сұлу. Бірақ Ақтөре, бұл ешқандай да алдау операциясы емес. Баян сізге үміткер болып қадам жасап отыр. Ғашық болып қалдым саған, Ақтөре. Негізі бірнеше ай бойы бұл талқыланған мәселе, Баян жоқ, мен қалай шығам, мен қызбын ғой, үміткерлерді түсінбеймін деп. Бірақ кейін уақыт өте келе бұл шешім қабылданды. Енді біздің редакцияны білесіз ғой? Здрасте, депші. Шашым жөнде жібересіз бе? Диана ханым, не деймін? Баянды танисыз ба? Да. Баянмен жалпы қалай араласасыздар сіздер? Ойнап, күліп? Дос ретінде. Жоқ, Диана ханым не болып кетті мынау шынымен ба не? Иә?
Çürük özü slavı et demiş. Sonunda bağınan ben bunan beri alda oturma meni bizce. Nalarga sen bir grup desey hoş. Yeah. Hoş geldiniz ya ben. Ne diyeyim ben de? Ya Canakam. Kütpediniz miydim? Şoki. Kütpedim ya. Şimdi bayanğa kezek tüsüp kalan kese, şaş şasağan kese sizge bir flüitserdi, erekşe bir ışıkımdardı baykamadınız mı? Jo, negizim ben bulay, aytatın bayanğa kompliment. Что ондай типа внешний не былай өз өзін ұстауын нормально деп жақсы деп айтатын. Сол ғой басқа не айтам? Айта кетсек болма? Я, ойыннан өт шығады деген осы екен ғой деп. Я, негізі бар ғой шынымды айтсам былай көрермендерге де айта кетейін негізі Баян ханымды мен енді бір 5 жыл көлемінде танимын ғой негізі баяғыдан. Иә. О, біздің кезімізде сол баяғыдан сол бізбен бірге жұмыс жасайды. Жалпы айтқан кезде өте керемет, өте керемет қыз шынымен Баян. Иә. Баян негізінде Баян негізінде бар ғой өте күшті қыз. Браво! Өте керемет. Өте мейірімді, өте жомарт. Бағалайсың деп ойлаймын, Ақтөре. Баян кетпеңіз, кетпеңіз. Бұл қош келдіңіз әсем, жай ғана алда операциясы. Және бізге көмекке келген біздің ең әдемі, ең сұлу Баяшка. Рахмет, Баяшка. Сізге ғашық емес, қорықпаңыз. Әсем сыртта қызғанды дейді. Баян қашан кетеді деп айтты дейді. Қош келдіңіз әсем, сізді күттік қой, көп күттік ау сізді. Мен өз өзім кеп алайыншы мен. Не болып кетті ұрсын. Қош келдің. Қатты күлмеңіз, әжім түседі. Әжім түседі. Әсем қош келдің. Неге айтты? Неге айттыңдар деген ақа? Жақсы, біз жақсымыз. Сіз қалайсыз әсем? Шүкір. Және өткен жолы бірнеше мәрте біз де сізбен сөйлестік. Отбасы қарсылығы деген мәселе болды. Ағаңыз болды. Біз ағаңызбен де сөйлесіп көрдік. Ағаңыз жоқ, ағаңыз өте қатал, мықты жігіт екен. Одан кейін апа қарсылығы дедік. Қазір не болды? Соның барлығы қалай шешілді? Әжем Алматыға келді, осы жақында. Бір апта да үйде болды. Сөйлесіп барлығын шештік. Қарсы емес қазір. Рұқсатын берді ме? Барлығы рұқсатын берді дедіктері. Ал ағаңыз? Жоқ, ағам қарсы емес. Қарсы емес. Шынымен. Өте қуаныштымыз. Ақтөре, не дейсіз? Бізде жүзік бар сөз салуға. Күшті Диана ханым. Айтады ғой жаңа бағанан бері ойнап күліп отырық қой. Шын деп ойладым негізі баян келіп қалған кезде. Негізі былай нормально сөзіміз андай қалжыңдаймын ғой мен Диана ханым білмейсің ғой. Бірақ енді ондай нәрсені бәрін ұмыттырады ғой әсем негізі Диана ханым шыны керек. Мен әсемді көрсем... Қазір Ақтөре сізге сұрақ. Сіз үшін қазіргі сәтте өміріңізде әсем сізге кім? Әсемнің орны жүрегіңізде. Диана ханым енді әсем ең алғашқы келді. Таныстық өзі дұрыс таныса алмады ғой, кетіп қалды. Қазіргі әсем келіп отыр ғой енді. Енді алдында енді келмей қарсы болған кезде кішкене уже адам ойланып қаласың, яқта қанша пікірлер болды, ол просто келген шығар, бүйткен шығар деп. Ал енді қазір келіп отыр ғой, мен үшін келіп отыр, мен үшін ата-анасынан, апасынан жаңа рұқсатын алып отыр. Бұл адам үшін мен үшін орны бөлек адам болады деген ақ. Өйткені қадам жасап, мен үшін осындай нәрсе жасаған, бұл қадамды мен бағалайтын боламын деген ақ. Жаңа хан, өте қуаныштымыз. Әсем қош келдіңіз. Енді Әсемнің келгеніне барлығымыз қуанып отырмыз ғой. Ақтөрені айтамында Әсем жанына барса өліп бара тұр ғой, құшақтап ше. Мына жерде өзін ұстай алмай. Жоқ, мен өтірік пе, мен ұстамадым да. Тірі адам ба деп. Енді айтады ғой негізі әйелі мен күйеуі негізі бір біріне ұқсас болып келеді дейді түрлері. Екеуі ұқсайды шынымен де. Ізбасардың артынша бір ұзамай той болып кететін сияқты осы сезонда. Болсын болсын, қарсы емеспіз. 30-ға келгенде үйленсін де жігітіміз. 29-ға келгенде үйленейік те анаханда. Енді дұрыс қой, оның үстіне Ізбасардың ауылы бар. Ары қарай сіз жаққа қарай жол тартып кетерміз бұйырса, иә? Той болды. Иә, Алла қаласа, иә, жақсы сөз жарым ырыс дейді, жақсы жағынан айтайық. Қош келдің әсем. Қалай көңіл күйің, бәрі жақсы ма? Өзіңізге? Жа, ренжіп қалды деп тестеп отыр дедім ба? А, жоқ, сыртта кішкене әріптестеріміз ғой, енді шығармай жатқан кезде. Сіз қалжыңдап жатырсыз Баянға, біз тиісіп жатырмыз сол кезде. А, соған ренжіп қалдым. Кішкене қызғанып қалыпты сіздің сөздеріңізді.
болды қойдым депші. Я негізі айта кетейікші, бұл енді Әсем, қарындасым қош келдің, я. Негізі өте керемет хабар. Ағаңның жалпы отбасының қарсы еместігіне өте керемет болып отырмын негізінде. Және де Ақтөренің бұлай қарап отсаң өте бір қуанышты, бір жақсы болып отыр. Негізі Ақтөренді сен қымықты жігітсің ғой бауырым. Бірақ та өзіңнің жаңа қылтын-жылтыңдарыңды, приколдарыңды тиіп кішкене осы қызды бағалап, соңына дейін барасы деген ниеттемін, ойдамын негізі бауырым. Қолдаймын негізі, жақсы қыз жарасасыздар. Өте жарасады және мүмкін көптен күткен бірнеше жыл бойы махаббат майданда өз айтқандай қарусыз майданда күрескен кездегі ең басты жеңісі Әсем шығар. Бағы да Әсем шығар. Кім білет? Бізде жарнама, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Қосайық жобасы жарнамадан оралды. Ортада Ақтөре және көп күттірген, сағындырған Әсем қыз бүгін жобаға келді. Ағасының алдынан өтіп, әжесінің рұқсатын алып, бұл таныстыққа деген ризашылықтарын алып, енді міне қадам басып қайтадан келіп қалды. Өте қуаныштымыз әрине. Бірінші кезекте өзіңізді көргенімізге, екінші кезекте Ақтөре үшін, өйткені 3 жылда шыны керек. Бұндай сезімді, бұндай эмоцияны біз Ақтөреден көрмеген едік. Қанша ойнатуға тырысса да, ғашық адамның рөліне кіруге тырысса да, бұндай шынайылық негізінде болмады. Әсем, сондықтан сізге үлкен рахмет. Осындай тулаған сезімді жігіттен оята білгеніңізге, я, өзіңізге ғашық қыла білгеніңізге. Ал баған Ақтөреге сұрақ қойдым, сол сұрақты сізге қойсам. Қазіргі сәтте, қазіргі таңда сіз үшін Ақтөре кім? Сіздің өміріңіздегі Ақтөренің орны мен рөлі? Бізде осы жақта таныстық тоқтады ғой. Содан кейін бір-екі рет сөйлестік, потом сөйлеспей кеткенбіз, сол кезде түсіндім. Бауыр басы қалғанды, сіздің әжелеріммен сөйлесіп, қайттан келдім. Бауыр басып қалдым дейді қыз сізге. Я, Диана ханым. Жақын адам болып кетті. Күшті Диана ханым, не ма, кішкене ұялады. Ұялып сөйлейді негізі көп аға. Так что қатты айтпаңыздаршы, я. Там бүйтіп, бүйтті деп. Сіздерден өтініш, короче. Айтамыз. Сіздерді жақсы көремін негізі. Әсем, қош келдіңіз. Негізі бар ғой енді, Диана ханым бар ғой. Влюблённый волк уже не хищник, влюблённый волк уже пушистик болып отырсың ғой, сенің Ақтөре. Кәдімгідей бүйтіп, майысып. Жаңа Данияр айтып отыр ғой, енді қыртың-жыртыңды қойып, кәдімгідей осы қызды бағала дегендей. Барлығы қойылады. Ақтөреге просто қасында өзі жақсы көріп қалған, именно Ақтөре сүйетін бір ғана қыз қажет болды. Егер де ол Әсем болса, Ақтөре, мен сен үшін өте қатты бақыттымын, өте қатты қуаныштымын. Бізге барлығымызға негізі енді қанша уже 2 жыл сені танимын ғой, осыған дейін де отырдым деген. Диана ханым, қаншалықты пікірталас кезінде бір-бірімізбен келіспей қалған кездер болсын, басқа болсын, өмірде адамгершілік жағынан, достық жағынан, адалдық жағынан Ақтөре өте мықты жігіт. Сондықтан да мен саған тек қана жақсылық тілеймін. Баян. Әсем, қош келдіңіз. Мен қандай күшті қыз, көз тимесін деген келіп тұр да. Түкіріңіздер, түкіріңіздер. Бай, айтпай. Ақтөре, мен негізі Ақтөреге сұрағым бар. Енді Алла нәсіп етіп, осы қыз сенің Хадишам болып жатса, енді қанша... Жоқ, болады ғой? Ханшайым деп айтса, Хадиша ақнақты. Хадиша үмітті. Не деген сәтсіз сенеу бұл, қымбатты көрермен. Жоқ, ханшайымын жарайды енді, кешіріңіздер. Қанша уақытта, қанша айда үйленіп кетуге... Дайынсыз. Уақытыңыз. Айтып отырмын ғой, қыз дайын болса, біз дайынбыз ғой, Диана ханым. Және де енді бұл жерде енді бір-бірімізге мен енді сезімімді жасырамаймын ғой, Диана ханым. Шыны керек, маған қатты ұнады. Сол кезде көрген кезде де, что менің адамым сияқты бір адамда жүректе бірдеңе болады. Ана дыз етіп қалу деген әшейін сөз шығарып, сөзбен айтасың ғой. Бірақ ол іштегі сезімді сен сыртқа шығарып айта алмайсың, оны өзің ғана білесің, содан өзің түсінесің. Енді бізде жаңағындай ғой, енді біз халықтың алдында бүйтіп екі рет шықтық, Диана ханым. Енді біз енді осы жерде танысып, әлі бір-бірімізбен сырласып, Диана ханым, сондай кезде кім жаным тоқтай тұршы, біз сырласып не істеген кезде адам бір-бірін өзі дальше түсінеді. Енді біз арғы тағы да сезім тулап не істеп барса, біз байқап сөйлеңізші, сіздің әр сөзіңізге зер қойып тыңдап отыр. Болды аға, қайтып алдым жаным.
Жана ханым, негизинде мана ой не деген теңеу деп та, бир досум досум дейт та, бирок эфирде бар гой, бир досуң сыякты санамайтын сыяктысың да. Ой Хадиша, Хадиша деп та мисалы да. Билем Жана ханым, негизинде я адемми, адемми жуп боласыңдар, бирок сенин Актөре сырткы жакта истеп жүргөн кылыктарың, кылтың-жылтыңдарың шын менде битпейтин сыякты. Асем келсе де, келмесе де битпейтин сыякты. Бир кичкене bir kişkene bir özgeris bolu gerek er azamatta. Asem aldında kadam basıp geldi. Sen sonda, sonda da bir oylanu gereksin o ya. O kese de oylanğa çıksın. Sonda da ağasına bir kıltın-jıltındarındı kürsetip, ütüp, najerden cirk oynap degen sıyaqtı. O'nun ne kajeti bar deyim da mısalı? Ço, ayta geteşin. Eğer bilmesen Hadişaday degen ol şariqatta bar. Er ananı, er kızdı Hadişaday bolsun dep bekir aytılmağan. Biz onu bilemiz oy Hadişa, bırak kazır sizden bunday şekten tıs aşuğunuzdun sebebi ne de? Жок, Жана ханым, бул цирк, клоун болуп, агасынын карсылыгы дегендей, сиз азыр накты не нерсеге көңүлүңүз толмай отур? Жок, Жана ханым, всегда Актөрөнүн маган бир сарказмдар өтпөйт да? Жок, сиз тарапка кайра бир нерсе айтып, эмне деген жок, мен саган? Жок, по-любому Актөрө сен, онун халыкка жана ханым, мана бурунку нерселерди кайтадан чыгарып отур да? Жок, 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 Актөрө сен багана гана ойбой досум. Да, мана айткан сөздөрүң маган дегенче, бирандай, ихитна тисип кетүү деген сыяктуу ондай дурус эмес. Олай тиспей ак кой, конкретно мен сенге айтайын. Болду ма? Нормально кылтың-жылтыңсыз жүрүүңө болады го, сыртта да, иште. Бирден айтайчы болду. Sen için özgürmeyim ben Hadişa, kıltın-jıltın deyip atsam, ben de kıltın-jıltın boğan emes, özgürsem Asem için özgürem, tüsün ba? Bolaşak için özgürem. Sen ütüp, aşulanba kim ne Asem dep, moja, ağızdı ja Asem bolup ketti anağam. Hadişa, men sağan katty narsa aytkan jokmun. Prosto endi, bir andai teñeu bolup kaldı deyip atsam, azil retinde go, ol jerde sen özüñe katty alıp, ana burunğu narsa kıltın-jıltın sırtta ne körsötüp jürsün, klon körsötüp, men bu jerde жарайт сен мен мына жерде қалжың айтсам, қалжыңдап мен приколдар айтсам саған клоун болып көрініп жүрген шығармын. Яна хан, ол нәрсе халыққа ұнайды, Яна хан. Мен өзім қалжыңда қалжыңдағым, мен мына жерде күліп отыр ғой жаңа. Оған маған это приятно, Яна хан ол. Ақтыры дұрыс. Дұрыс шағынан да ол білмеймін. Дұрыс, дұрыс айтып отыр. Хадиша бәріне серьёзный жігіттер ұнай бермейді. Міне, кебіреуге бір әзіл қой жігіт ұнайды, кебіреуге біз ойнайтын жігіт ұнайды. Енді Асем, жаңа айтасыз, халыққа ұнайды. Асем Gede Aktörü'nün kılıkları, istegen tilikler onağandan kiyin ümitker bolup kelip otur dep oylaym negizinde. Dursa? Solay ma Asem? Ya. Mineziniz ınat. Seriozdo okuğan kalamaysız. Naqtı minezi ınay ma, kelbeti ınay ma. Sıylastığı. Sıylastığı. Adamğa degen. Ya ayta kedikçe Ana ханым, şınmen jaңа siz aytqandagıdai men aşuğun tüsünbey oturum da andai. Енді өзі Актөре осы қызды ұнатқаннан кейін енді қана кеп отқаннан кейін қайттан бір жақсы сөз айтуға болады ғой. Бір мәрте алып Актөрені түріп кәдімгідейші ана қыздың ойын өзгерткім келді ме түсінбей отырмын сен айтқан сөздердің барлығын. Қылтың-сылтың емес сырттағы әзілдері егер де сендерге ұнамай жүрсе неге осы үміткер келмей тұрып сол нәрсені сыртта айтып қоймайсыңдар иә? Ішке кірген кезде обязательно сендер ана үміткердің көзінше адамды түріп мына жерде өздеріңді бір жақсы көрсеткілерің келе ма? Не үшін сен қазір қатты ашуланып кеттің? Негізі Актөренің аузынан ондай сөздер шыққан жоқ. Бұл жерде кім хамы мынандай болып қалды ішіңдер. Мен бір жауап бере салайын. Жаңағы Хадишаң деген сияқты сөзді келтірген кезде енді Актөре бізде қалжыңбыз. Ей жоғай жоғай деп қанға сәл соны сәл қапа болып қалды. Ол особо ештеңесі жоқ. Бұл жерде қыздар негізінен былай ғой қараңдар. Айтса айт дейді, десе дейді дейді дегендей ғой. Просто бұны бұл жігіттің қалжыңдарын бар ғой былай жақсы көресіңдер да сендер аха деп вне эфира күлгенде де уже кәдімгі қызық сендерге ал уже эфирге келіп кім жаман ой Актөре сен қалжыңбассың сен жамансың сен не серьезныйсың ондай әңгіме болмайды дұрыс айтады адам кімге өзгеру керек өз үшін өзгереді болмаса өзінің сүйікті жары үшін ол сендерге ешқандай проблема емес екеуінің арасы ертең не болады қалай болады бұл жерде уже Актөренің кәдімгі ғашық болып қалған көзі енді көрініп тұр ғой айдананың Актөре бүйтіп ешқандай мойындап көрмеген бұндай кезде мен ғашық болып қалдым бүйтіп қалдым деген лучше әлі мойындамады ғой ау мен ғашықпын деп айтпады енді ғашықпын әлде сізге мойындап қойды ма енді біз енді бірге жүргеннен кейін енді неткен кезде кезіндегі әңгімелер ғой бәрі Жана ханым шыны керек онда сіз ғашық екенсіз жоқ Жана ханым енді ғашықпын мынандаймын мен болашақ көремін деп бүйтіп қатты айтуға да болмайды негізі Жана ханым көрсетеді көрсетеді аха ол көз бар сөз бар и ертең не болады білмейсің деген сияқты бірақ адамда ниетің түзу болса ол барлығы жақсы болады менде ниетім түзу Жана ханым ал анаңыздың көзқарасы Асемге анамның көзқарасы өте керемет Жана ханым Жана ханым айтып кетсем болады ма Айбат мырза енді мынау Әсел қарындасым келіп отырмыз ғой м Асем Асем иә Асем қарындасым сізден бір сұрағым бар сонда сіздер өз аралық сырларыңызды сартекеметтің астына тығып осы күнге дейін жасырып келдіңіздер ма неге өйткені ойланыңыздаршы осы күнге дейін Актөре үміткер қабылдады бір емес екі үшеу үміткер қабылдапса да кездесулерге барды сонда сіз гүл берді не дегенмен ше сонда сіз дым білмегендей мында келіп отырсыз қалай ол қалай түсінуге болады оған дейін менің ағам әжем барлығы қарсы болды ғой
Я таныстық тоқтап кетті бізде. Енді бір іштегі бір адамда болады. Жоқ, сен жоқсыз, иә? Ойланшы. Енді бұл жігіттің ойы да, несі де басқа жаққа ауып бара жатыр. Енді ондай кезде мен сразу айта салайын. Мысалы, мен өзім көз қарасым бойынша Әсем үшін күресуге бір дайын болмаған сияқты да. Дайын болған жігіт ол айтатын еді, мен үміткер қабылдамаймын. Мен болмаса 2 жет демалайшы Яна ханым. Бір ай демалайшы деп. Ондай әңгіме болған жоқ. Яна ханым, мен дайынмын деп үміткер қабылдады келесі күні. Апамыз қарсы екен деді жүре берді. Жоқ, былай ғой, Айбат. Соңғы секундқа дейін үміткер қабылдады ғой, басқа адам болуы мүмкін. Я, Диана ханым, я, қанша өзгертуге тырысыңдар, талпыныңдар, Әсемнің көңілін менен қалдыруға тырысыңдар, бауырым, мен саған айтарым, маған бәрібір. Главный Әсем келді, мен Әсем үшін күресем, сен Айбат отыра берсең осылай жан. Жоқ, жоқ, сіз Айбаттың не айтқысы келген түсінбедіңіз. Сендер сонда сен қалай шыдап жүрдің, типа как будто аяқта үміткер қабылдап жүрді, ол сен не істеген жоқ деген сияқты. Күрескен жоқ дейді. Күрескен жоқ болғанда не болған көріндер ғой, қалай болған не? Мен күттім, мен еткен Дианахан өз жерге бір келетін сияқты болып, мен сондай сезім болды, менде ішім болды. Жоқ, негізі Ақтөрден аузынан біз мындай сөз естігенбіз де, ұлы махаббат, ұлы сезім тұрған кезде жігіт адам айту керек те, жоқ, мен қабылдауға дайын емеспін. Мысалы, Бекзат кетті де айтты, бір жеті уақыт беріңіздерші, мысалы депші, келді, жарасын емдеген секілді болды. Бірақ оны әлі жарас емделді ме, емделмеді ме белгісіз болып отыр да. Но бірақ енді Ақтөре келесі күні айтты ғой, иә, дайынмын деп. Жоқ, келесі күні айтқан. Жоқ, тоташ, мен үйтіп айтқан жоқпын. Бізде жұптық ара қатынас ештеңке болған жоқ қой, бір екі рет қана. Айтам, сендер бәрі мынандай Бекзатпен бар ғой, Диана ханым, Бекзатпен мені салыстырып жібереді да. Диана ханым, мен айта кетейін. Жоқ, нормально, мен бұл пікірге мен келісемін. Осындай адамдар болған жақсы, маған деген мотивация болады. Тағы да айтшы бауырым, мынау не деп өтірік, Ақтөре күреспейді деп айтшы тағы. Жоқ, сен айтып отырсың да, енді қара, осы Әсем келіп менің махаббатымды ашты, менің сезімімді ашты, мен енді до конца дайын болуға, баруға дайынмын дедім да. Бірақ сол кезде неге сөйтіп айтпадың, неге бармадың деп да, саған ұсыныс түсті ғой, шығып кетіп мүмкін барарсың артынан. Жоқ, Айбат, мен сені мүлде түсініп тұрған жоқпын да, сен ситуацияның бәрін білесің, алдында бой болды, иә, бойдан барлығын шығарып алған шығар, оның бәрін үйтіп керек емес деп ойлаймын да. Болады ғой жаңағы ненің бәрін, бұл деген ана жаққа барып барып артынан жүрді ғой, келді, рұқсатын бермегеннен не дейсің сен? Диана ханым, айтайын. Және сізге сұрақ, жекпе жекке шықты ғой, сол сәтте көрдіңіз бе онлайн? Иә, көрдім. Қобалжу болды ма? Құттықтадым, иә. Келуге ниет болмады ма негізінде көруге? Болған негізі, ыңғайсыз болады деп ойладым. Ыңғайсыз. Қандай ақылды қыз. Диана ханым, мен айта салайыншы, енді бастапқыда ағасы, әжесі қарсы болды да, оны сен бастапқыда шынымен де қатты қарсы болды ғой, қалай сен көндірдің деймін да? Жоқ, неге маған Диана ханым өтініш, тоқташ. Ақтөре, мен Әсемге сұрақ қойып жатырмын, не үшін сен Диана ханым бар ғой, осы сөз бар ғой, осы сөз мен айтқыза бермеңіздерші, өтініш. Неге сен апасы, ағасы қарсы, апасы, ағасы қарсы қалай көндірдің? Сен қалай көндіргенін не қыласың біз? Онда біз кетіп қалайық, онда осы жерде тұрып. Не істейсің сен? Жоқ, енді, жоқ, не деген агрессия көрсетіп жатырсың? Ақтөре, сен мысалы осы жерде отырған кезде де, сабыр, сабыр. Мен саған келген, саған жарайды, саған сен, саған немес шығар, қаламай тұрған шығарсың Әсем деген. Я, болды ғой, оны Әсем. Әсемде одай емес. Апасы мен ағасы қарсы екен, болды ғой. Тұрсың, адам өз өзінен шығып бара жатыр уже. Сондай кездерде сәл сабырға берсейші енді. Жоқ, енді біз пікір айтуға құқымыз бар шығар. Еркек адамның өз өзінен шығып бара жатқан көріп тұрсың сен. Ары қарай давит етуді тоқтату керек қой. Сылтың дедің, анау дедің, осы жердегі сіздердің көптеген негативтеріңізді разбавлять етіп отыратын адам ғой осы жалғыз адам. Сондықтан кішкене бір қолдау көрсетіп, осының тойын күтіп жүрміз қанша жыл болды, жылдар болды. Иә, ол рас, негізінде Диана ханым, кешірім сұраймын, әрине Сұлтан айтып жатқанда орынды ғой, Ақтөре кішкене ашуланды, бірақ мен Ақтөре сенің ашуының себебін түсінген жоқпын, потому что бұл жерде бір қандай бір сенің шаңыңа тиетін. Айтасыңдаршы, бір осы сұраққа жауап. Бұның өйткені шынайы сезімі, мен бірінші рет көріп тұрмын мынандай ше. Сол мен ойлаймын, ответ деп ойлаймын саған. Себебін айтайын, себебін айтайын. Апасы мен ағасын қозғай бермендер. Қалай, неге, қалай берді, қалай, сен не істедің? Керегіне саған. Главный айтты ма, рұқсатын берді, кеп тұр ма, болды, сендердің проблема емес. Басқа сұрақ қой, мен үндемеймін. Басқа сұрақ қоя беріңдер, пожалуйста. Жоқ, бірақ қалай көндірген саған керек па? Үйіне барыңдар, онда апасына барып сұраңдар. Жоқ, Ақтөре, маған бар ғой, ол нәрсе керек емес. Хадиша орынды сұрақ қойды. Бағана я бір ашуланған шығар, бірақ жаңа толығымен сабырмен Әсем қалай көндірдіңіз дегенде, бәлкім қараш, күте тұршы. Айдана, тоқташ, ол сұрақты Диана ханым жүргізуші келген кезде қойды. Сіз
Сұранып келдіңіз бе? Сізге рұқсатым бердім. Иә деді. Болды, ол сұрақ жабылып кетті. Қыздар жігіттер былай түсіндіріп көрейінші. Тағы да қарсы болған қаламаймын. Түсіндіңіз бе? Иә, мен осыны айтқым келіп тұр. Бұл рұқсатқа, бұл разылыққа әрең дегенде қол жеткізген кезде, қазір эфирдегі әр сәтті көріп отырған ағасы мен апасы қарсы болып қалатындай пікірлер айтылмасыншы деген оймен бұл жігіт алып ұшып отыр, өйткені ұзақ күткен уақыты. Енді бұл дүниені мүмкін сіздер де түсінесіздер, қатты ғашық болсаңыздар деген сияқты ғой. Иә, негізі бір қатты бір анда бір пікірлер болып жатыр деп ойламаймын, негізі бір қарсы болатындай. Және де енді көп деген нелер болып жатыр ғой енді, кім енді ақтөренді, кім Сұлтанды айтып жатыр, барлығымыз түсініп тұрық. Енді бізге де айтылады, например, да, неге үйтпедің, неге сөйтпедің десе, біз мысалы ата-анамызды да көтеретін мәселелер бар, жекеге де кететіндер мәселелер болады. Біз үйтіп қатты бір өзімізге бір осы отырған ортаға ашу бермейміз. Просто бағанағы мәселе менің жалпы түсінігім бойынша айбаттықын айтып отқан. Егер де мысалы сезім бар, мысалы Сәке де айтып жатыр, сезім бар деп. Сол сезімді үміткерлерді қабылдамай, неге сол до конца бармадың деген ниетте айтты ол саған, болды. Жоқ, енді да бұл жерде неге, зачем нужен? Міне былай түсіріліп отыр ғой, болды. Міне сезімі бар, ғашық жандар көрініп тұр ғой, бір-біріне ғашық сезімдер бол. Біз неге үнемі ортада тұрып әдем болып отырған адамды, бағана да Айда мен Нұрдәулет келгенде тура солай әңгіме болды, екеуі бір-біріне сезім бар, қазір де ақтөре отыр, неге, зачем екеуіне комфортно ке танысып көрсін? Бірінші күн келіп тұр ғой қыз, ертең бір күн танысады, қайтадан келеді әралды. Сол кезде былай айта кетейінші, Данияр айтып жатсың ғой, неге қатты ашуланып жатсың. Осындай қыздар негізі жас қыз келді ғой маған, енді өмірімде қанша Диана ханым, 2 жыл ма 3 жыл жүріп қой, үміткерлерімнің алды осы кісі болды, жүрегімнен орын алған осы кісі болды. Сен сырттағы әңгімені білмейсің бауырым, мен яқы айтқан жоқ, өйткені мен ата анасын араласқым келген жоқ, мен сыртта да негізі талпынғам сөйлесуге, кездесуге, мен әке-шешемді де қосқым келген, сөйлесіңіздерші деп. Просто ол жерде жоқ жоқ деген жауап болды. Содан мен не істерімді білмей осы жерде отырып қалдым, болды. Мен сол кезде де айтқам, үміткер таңдауға қалай деген сияқты, дайынсыз ба деп, жан жақтан келгеннен кейін одан кейін сіздер келіп мынаяқтан ой саласыздар. Білмеймін, менің осындай таныстығыма мен сені қуанады деп ойлаған. Мысалы Айбат, сен бауырым дейсің да, мен қуанады деп ойладым. Сен де Данияр бауырым дейсің сырттан, бірақ бұндай нәрседе жақсы да қуанбайтындай не деп айттым? Мен бағана тоқтасайшы енді, айта салайын да, кімнің кім екенін осындай деп білесің да, ол өтіп кеткен әңгіме да. Жарайды, мен сен бүйтіп айтпадың, сен кетпедің, күреспедің, ол оның керегіне главный болды. Міне келді ма, мен енді күресемін. Ақтөре, осы студияда сіз үшін барлығы дерлік қуанып отыр. Шын жүректен әр қайсысы қуанып отыр. Біз де, міне Сұлтанның өзі досыңыз да. Бірақ бұл жерде қатты ашуға берілмеңіз. Ешкім сізге бір қас дүниені тілеп отырған жоқ. Әсем кетіп қалса екен, Әсемнің атасы біреу қарсы болып қалса, жоқ, ондай жоқ, қабылдамаңыз. Мен өткен өмірді не қыламыз? Неге алға қарай өмір сүрмейсіздер? Алға қарай. Өтпеттен, арт жақтан. Сен өткенде бүйттің ғой. Сен бүйтпедің ғой. Күрсін. Оған не сұрақ беремін мен саған? Мен енді жауап берейін де енді саған. Тұра тұр енді. Сен айтып жатсың, не үшін көтеріп жатсың? Бәріміз көтереміз. Біз ортаға шықсақ, басқалар шықса, ол болған нәрсе, болған отношение көтерілетін әңгіме. Сен жаңа бауырым айтып жатсың ғой, бір қуанады деп, қуанбадың деген сияқты. Бауырым, бағана мен айттым, мен қуанып отырмын деп айттым. Жақсы хабармен келді деп. Мен сен осында үйленсем, бауырым, мен лично өзім қатты қуанатын адаммын. Бірақ та үйтіп қатты бір айтудың қажеті жоқ бауырым. Сен бақытты болып кетсең, болып кет. Просто бұл жерде пікірлерде айтылған жоқ. Данияр, бір минут бола ғой. Просто мынандай да, шыны керек, айтты, Айбат айтты, Ақтөре айтты, Хадиша айтты. И сол уақытта Ақтөре де айтып жатыр да, бәріне бір емес, екі емес, үш емес, керек емес, оны айтпай қойыңдар. Басқа любой нәрсе айтыңдар Ақтөреге, сендерге қалжың қылып болсын, әзіл қылып болсын, жауап береді. Именно соны айтпаш деген кезде, менде Диана ханым, өйткені қазір көз алдыма түсіп отыр, осылай шықты да орыс, бір нәрсені айтпаш, қойш десең, адам сол уақытта жынданады. Мен қазір неге жынданып отқанын жалпы түсініп отырмын, өйткені ұнамайтын нәрсені істемеші деп бізден кәдімгідей сұранып отыр. Ал біз аласыңдар, одан сайын жындандырасыңдар ғой, одан сайын көргілерің келеді. И адам уже ашуланып жынданған кезде бүйтіп отырасың, не болды саған? Не үшін ашуланып отырсың дейді. Жалға өтеді. Диана ханым, негізінде енді мына жақта айтып жатамыз ғой, махаббат майданы деп. Шынымен таныстық алаңы. Ақтөре, бұл жерде саған келіп отырған Әсемнің барлығы қуанып отыр шынымен. Бірақ енді екеуіңіздің араңызда болып жатқан нәрселерге келгеніне байланысты сұрақтар қойылмайды емес. Және де ол жерде ата ана да кіреді, апалар да кіреді, бұрынғы ара қатынасы да кіреді. Ертеңгі күні біздер ортаға шыққанда осындай сұрақты сен де қоясың. Сол кезде саған ренжімеуіміз керек та, ал саған қойылса, сен ренжу керексің деген, білмеймін, әділ
әділетсіздік деп ойлаймын. Барынша сабыр сақтасаң, негізі жақсы жағынан түсіндіріп жатсаң, ешкім артаймайды жоқ. Мен сабырға сен шақырмай қой, мен саған айтайын конкрет. Жоқ, ол жерде сабырға шақырғанда біз ата-ана жайлы әңгіме айта беріңдер, бірақ не үшін қалай рұқсат алдың? Саған ол керек емес ол сендерге. Главный рұқсат алып келді, рұқсатын берді ма? Ия дейді. Бұл сондай жауап қана. Ал неге сендер басқа адамдардан сұрамайсыңдар? Атаның, мысалы, ата-анасына рұқсат алмай келген адамдар келген кезде де отырасыңдар ғой. Досым болды енді сабыр, сабыр. Жалпы былай ғой, енді шынымен де кей кезде ойлаймын да, осы арадағы болып жатқан ара-қатынасты бұз жіберетін осы біздер ойлаймын да, қатысушылардың кейбір пікірлерінен. Сондықтан қатысушылар, я әңгімесі жоқ, жақсы пікірлер айтасыңдар. Кей кезде тілді тістеп қалатын жерде тістеп қалу керек та. Енді көріп отырсыңдар, андай керек емес сұрақтар да, мысалы сол бір ауыр ситуациядан енді ғана өткен кезде мынау керек емес жерде андай сұрақтарды қоймай қойсаңыздар. Шынайы қуанып отқан адамдар бар актория, так что нормально барлығы. Жоқ, Дина ханым айта кетсеңші, барлығы жақсы ғой. Бағанан бері бақыт тілеп жатырмыз, иә, Диана ханым. Просто қараңызшы, енді Айбат айтты, Ақтөре олай қатты ашуланған жоқ. Именно Хадиша жай ғана тонын түсіріп, кәдімгідей просто қалай мәселе шешілді деген кезде қатты ашуға боялдырды да, и сол кезде қызға қатты ашуланғандай болды да, ондайға боялдырма. Сен жаңа, например, Даниярға түсіндіріп жатсың ғой, иә, негізі сыртта менде талпыныс болды, мен шынымен де күрестім, бірақ содан кейін мен жаңағы шешілмегендіктен осы жерде отырдым деп. Неге жай ғана сөйтіп түсіндіруге болмас па еді дегендей бір ғана сұрақ қой. Өтініш, мен қызға ашуланған жоқпын, сөзге ашуландым болды. Мен Айбатқа ма, Айбатпен мен лично қазір сөйлесем. Ол жағын уайымдамашы. Маған просто бауырым деп мына жерде айтады да, мына жерге келіп қайта қоймай отыр ғой. Лично өзім сөйлесіп беремін. Мен просто сабыр сақтаймын. Жоқ, Ақтөре, сен кәдімгідей қорқытып отқан сияқтысың ғой, угрожать етіп. Ол мына жерде сен ортаға шыққан кезде. Жоқ, сен қорықпасаң, мен сені қорқытып отқан жоқ. Просто сөйлесем деген. Жоқ, Ақтөре, қарашы. Мен мынандай адамдардың санарында. Айта салайыншы, мен саған сөйлесем деген кезде ол қорқытқан нәрсе ма не? Жоқ, қара. Өйткені қара, мына жерде, может, біз еркек пен еркек өзіміз сөйлесем. Сен неге өйтіп айттың? Сен неге бол сондай ғана? Ақтөре, сен қателесе деген кезде мен жайлышы. Кім мына жерде ең бірінші мына жерде қуанған мен едім да, мысалы, сенің мысалы осында қарындасың. Көрсет бауырым, мен сөйлеймін. Жоқ, тұра тұр. Мына жерде сен ортаға шыққан кезде пікір айтамыз да, бірақ есіңде болсын, есіңде болсын. Мен адамды мен айтпаш деймін. Қара, мен адамды бар ғой, қорыққаннан, болмаса физически бір саған соперник болмағаннан сыйламаймын, есіңде болсын. Мен сені адами тұрғыдан сыйлаймын, есіңде болсын. Сені ақкөңілдігінен сыйлаймын, база жоқ. Маған деген қарым-қатынасыңнан сыйлаймын, дұрыс па? Неге? Сен қателеспе бауырым, мен сені қуандым. Бірақ мынандай ой түсті да менде объективті. Неге бұл қалай айтамын да, мен екі кездескен қызға ғашық болдым. Жарай ма? Екі қызға. Значит, бір көргеннен сөйлесу болды ма деген сұрақ болды. Былай айтайыншы, Диана ханым. Мен айтып отырсың ғой, менің спортсменмін, мен мынандаймын деп мен көшеде де айтпаймын, Диана ханым. Мен мынандаймын, мен күшім көп. Жоқ, мүмкін сені біреуді қорыққаннан сыйлатып шығар. Сен неге? Мен олай олай сыйламаймын адамды. Мен адамды адам кешіріне қарай сыйлаймын, Ақтөре. Айтайын, сен мүгедек емессің. Мен де мүгедек емесім. Сенде қол аяғың бар. Мен саған спорт қума деген жоқ. Мен өзім үшін қудым, сен үшін қуған жоқ. Мен сенімен жай ғана сөйлесем дедім. Түсінгім келеді сенің ойыңды. Сыртта былай сөйлесің, іште былай сөйлесің. Сонда Айбат қандай адам? Маған мен өйткені сенімен қазір жақсы араласып шығып, өзің білесің ғой, біліп алайын да мен кімнің кім екенін. Болды ма? Бұл жерде бірақ кімнің кім екені көрінетіндей әңгіме болып жатқан жоқ, Ақтөре. Ағын дұрыстап көрсет. Тағы да өтінеміз, қатты ашуланбаңыз. Ары қарай сіз бара-бара ашуланып жатырсыз, дұрыс емес, қажет емес. Қазір артық сөздер көп айтылып жатыр сіздің тараптан. Қазір қатысушылар сізге айтады, сіз де елге ортаға шыққан кезде пікір айтасыз, дұрыс па? Сондықтан сізге де айтылған әр пікірді сәйкесінше қабылдай біліңіз. Бұл жерде ешкімнің сіздерді екі жаққа айыру мақсаты жоқ. Айрат, Диана ханым, Айрат. Кім? Айрат, міне осындай сөздер. Бүгін, может, ертең әсем келмей қалуы мүмкін. Вот. Сол кезде, келмей қалған кезде сөйлесетін боламыз басқаша. Енді жігіт өте қатты уайымдап жатыр, өте қатты қорқып жатыр. Сол үшін, Ақтөре, бұл ортада көп отырмас үшін білесіз бе не істеу керек? Әрине, иә, үйлену керек, кету керек болды. Иә, ол өйтіп айтты. Бізде жарнама. Қосылайым жобасы, Ақтөре. Иә, Диана ханым қазір бос емес, мен сөйлей тұрайын. Біз қосылайыққа әсем келді. Сосын Ақтөре ашуланды. В общем, каждый сөздер Ақтөреге жаман. Ақтөре жарнамада сабасына келді ме? Ақтөре сабасына келді. Сабыр түбі сары алтын деген сияқты. Ашу дұшпан ақыл дос, ақылың ақыл қос. Қалғанын далада сөйлесіп аламыз депші. Онда кішкене ренжітіп қойған қатысушыларыңыздан кешірім сұрайсыз ба? Жоқ, жоқ, кешірім. Хадишадан кешірім сұраймын, ұлдардан сұрамаймын. Мен Хадишаны меңзедім. Аха, Хадиша, кешірім сұраймын, егер қатты ашуланып кетсем.
нормально. А так доспыз го билесиң го. Просто Дианахам жакшы. Дошту кутласыздар, э? Жок, доспыз негизи просто багана гана нормально сон билмейм, не ашуланып кеткен, он сыртта сөйлесип алам. Может, бир деңе тийип кетти ма? А так Шерхан билет. Ренжиме деп, э? Ага, ренжиме, Хадиша, баары нормально, кечке TikTok ойнойбыз. Асим. Жаңа енді кішкене мінезін көріп қалдыңыз ғой. Қорқып кеткен жоқсыз ба? Жоқ. Қыз әбден сенімді, сабырлы, күшті. Терминатор ғой. Жоқ, енді ашуланғанда Диана ханым, мен де ашуланып кеттім ба негізі қатты? Иә. Кешірім сұраймын, егер қатты ашуланып кетсем, я Диана ханым, халықтан да кешірім сұраймын, ашуымды көрсетіп қойсам. Я Диана ханым, бәрімізде ашу бар ғой. Может, адам ашуланған кезде өз-өзін контроль ұстай алмай қалады. Сол кезде сабырлыққа шақырған Диана ханым, сізге рахмет көп-көп. Я сабырлыққа шақыру керек қой бір адам. Адак бәрі нормально. Бізде басқа сұрақтар болса? Қазір сұрақтар көп өте. Сіз ашуланбаңыз бірақ? Жоқ, ашуланбаймын болды. Иә? Бізде мүлдем сөйлемейтін Жансая, Диана, Қымбат, Еңлік. Иә. Еңлікті тек қана ортаға Дархан келген кезде ғана естейміз даусын. Дархан шықпаса Еңлік те жоқ. Иә. Диана ханым, Диана кішкене ауырып сырқаттан отыр. Не болып қалды? Бір жайсыз сезініп отыр өзін. Сыртқа шығып кетейінші. А, я, әрине. А, шықпаймын? Шықпаймын дейді ғой, Хадиша. Манағы шығам деп айтып отқан сияқты. Санат. Онда сөз өзіңізде. Ау, ау. Ау, Диана ханым, қайырлы күн қалыңызға. Жақсы. Ана жолы бір 3-4 күн былай-былай жарқ еттіңіз де, сосын қайтадан сөніп қалдыңыз. Что-то басым ауырып отыр, бүгін сондай отыр, Диана ханым. Камила қалай? А, Камила жақсы, Диана ханым, бәрі күшті. Сақтөреге сұрағым бар еді, негізі бағана ашуланып отқан кезде айтайын деген ғой, Диана ханым, сізге де айтып отырмын, просто қасында қыз отырды, қорқып кетті, бірақ қараш қызға деп айтайын деп отырмын, мына жаққа атылып отты да ше. Әсем көзі ақтөреде, ақтөре тоқта дегендейші, соны айтайын деген ғой, бауырым, сен де слишком ашуланба, брат. Негізі бағана да айтып отты, Диана ханым, ше, мен сендер үшін өзгермеймін, бірақ мен әсем үшін өзгеремін деп отырмын. Бауырым, сен өзгерме ақ қой, шыны керек қандай болса сондай қалай бер, сол қалпында сен әсем болмайсың, короче, болды. Сима. Иә, қайырлы күн, Диана ханым. Я Асемге сұрақ қоя кетейін. Я Асем, жігіттің қандай ұнамайтын қасиеттерін айтып бересің? Ұнамайтын. Болашақ жарыңыздан я көріңіз келмейтін қасиет. Өтірік көп айтатын. Өтірікшілерді ұнатпайсыз. Yeah. Өтірік айтатын жерлерді ұнамайды. Өтірік айтпайсыз ба сіз? Ақтөре, сен өтірік айтасың ба? Жоқ, өтірік айтпайсың ғой, негізі өтірік айтатын жерлерде болады ол, егер де бір өтірік во благо деген ба? Аха, сондай. А так негізі өтірік көп айтпау керек, негізі дұрыс ол. Жоқ, кішкентай өтіріктің өзі ол үлкен, кәдімгідей өтірік, бәрібір оның ауқымды. Жаңа неге олай ұстап тұрсыздар? Қолым шаршап тұрады осы. Жаңа негізі Диана ханым эфир басталып жатқан кезде ауыл қала деген әңгіме болып еді ғой. Осы Әсем негізі білмейді екен, ауылдың қызы ма, қаланың қызы ма? Ауылдың қызы. Болашақта ауылда тұрғыңыз келе ма, қалада ма? Разница жоқ. Yeah. Ал негізінде сіз түбі қай жақтансыз? Мерке. Меркеденсіз. Yeah, ой шіркін, жаңа Сұлтан Хамрақұлға микрофон ұстап тұрса, қолым шаршап қалды десе, бір ғана күлкі естілді, соны кім екен деп қарай қойсам шіркін, ана әзіл Дианаға өтіп кеткен ғой. Басқа қатысушылар, а мынау не қылық деген сияқты, ауырып отырған Дианаға қатты өтті ғой шіркін, мына әзіл. Иә, махаббат емей бұл не. Рахмет Әсем келгеніңізге. Келіп өте қатты барлығымызды қуанттыңыз. Аман болыңыз. Енді бұйырса, барлығы бір сарынмен жақсы жалғасып кетеді дегенге сенеміз. Рахмет. Ата-та-та.